Бес ешкі. Ертеде бір кедей болыпты. Оның бес ешкі, бір қара тоқты және бір құла аты болыпты. Кедей ешкілермен тоқтысын байдың қойына, атын байдың жылқысына қосады екен. Бір күні азынап тұрған боранда бай бес ешкімен қара тоқтыны, құла атты өз малынан бөліп елсіз күнсіз айдалаға айдап жібереді. Ұлый соққан боран, үскірік аяздан бір сөң қаққан бес ешкі бір тасқа келіп ұқтайды да, тас жарғанның бір шүгін күрт-күрт шайнап тұра береді. Қара тоқты бейшара оларға ере алмай, енді өлдім-ау деп маңырап тұрғанда тапқасынан бір түп көк көрініпті. Көк-көктің түбіне келіп, теуіп кеңейтіп, бірлерін бырт-бырт шайнап жата беріпті. Жал құйрығына қар қатқан, қабағын қалың мұз жапқан, әрлі-бері көп шапқан құла ат қамыстың арасындағы бетін көбік қар жауып қалған бір құдыққа күмп етіп түсіп кетіпті. Оқыранып, осқырынып, қайшылап тігіп құлағын, жұлып жеп ернеу құрағын, күрт-күрт шайнап, ода тұра беріпті. Сөйтіп, кедейдің бар малы ақ боранның астында, қараңғы түнде айдалада қалыпты. Боранмен бірге құтырып, аран ашылған аш қасқыр жеміздеп келе жатып, қара тоқтының дәл үстінен түсіпті. Қара тоқты, сені жеймін депті қасқыр. Ағатай, мені жеме, ана жерде бес ешкі тұр, соны же депті тоқты. Жүрейт депті де қасқыр. Аузын ақсита түсіп, бес ешкіге жетіп келіпті. Бес ешкі, мен сендерді жеймін. Қасеке, бізді жеме. Ана жерде жалы құлағынан асқан құлат құдыққа түсіп жатыр, соны же депті бес ешкі. Жарайт депті де қасқыр. Құлағын тікірейтіп, арқа жүнін сыртқа теуіп құлатқа келіпті. Құлат, мен сені жеймін депті қасқыр. Сен қасқыр едің, мен ат едім. Ең болмаса мені мына құдықтан шығарып алып, батпағымды тазарт, артыма шығып отыр да бір аят оқы, сонан соң же, онсыз да өлгелі жатырмын ғой депті құлат. Жарайт деп қасқыр құлаттың құйрығынан мықтап тістейді да құдықтан шығарып алады. Аяғымен тырналап батпағын тазалайды. Енді әрі қарап тұр да иманыңды айта бер. Мен Құранды келістіріп оқимын да келістіріп тұрып сен жеймін депті қасқыр. Құлат құлағын жымырып, артқы аяғын бауырына алыңқырап тұра беріпті. Енді ала, айсыз түн азынаған боранда, өзімнен басқа батыр жоқ деп даңғойсыған бөрі құлаттың артына шығып шоқиып отырады да, молдаларға ұқсап ек көзін шарт жұмып өзінше әндетіп ұлый бастайды. Аңдып тұрған құлат қырындай түсіп көз тастап, артқы аяғымен дәлдеп тұрып қасқырдың шықшытынан періп кеп қалады. Шақшыты сынып, ек көзі алдына ағып түскен қасқыр қылжиып жатып ұлыйды. Қара тоқтыны жемеген қобыланбасым-ау, бес ешкіні жемеген бағланбасым-ау, құлатты құдықтан суырып алған палуан басым-ау, артына шығып Құран оқып көз жұмар молда медім-ау. Осыны айтады да қылжиып жатып өледі. Ертеңіне таң атып, боран басылған соң кедей бір төбенің басына келіп былай деп малдарын шақырыпты. Қой баласы қоңырым, ұябыз бас момыным, шопан ата түлігі, қошақаным қайдасың, шайт. Жүнін жұлса бәқырған, ешкі атасын шақырған. Өрістескен жануар, шөкетайым қайдасың, шөре. Жолға шықсам көлігім, жапанда жүрсем серігім. Қамбар ата өсірген, құлатым менің қайдасың, қроу. Бұл дауысты естіген соң, құлаты қар бұзып, бес ешкі шұбап жол салып, қара тоқтыны соңдарынан ертіп, аман есен иелерін тауыпты. Кедей малдарын әкелетті, жылы қораға кіргізіп, астарына жайлап көңтөсейді. Пішен мен жемге тойғызады. Олардың көрген білгендерін сұрайды, әңгімеге әбден қанып алған соң. Сен неге басыңды сауғалап, бес ешкіні саудаға салдың деп,
qara toqtığa kine koyupdy. Müýzüm bolsa ösken jok. Bunun bolsa qatkan jok. Özüm jalgyz. Äri älim gelmeýdim bolgan soň. Olardan bir zawal bolar dep 5 eşkige berip edim dep jogap beripdi qara toqty. Sendir nege öz bastaryňdy sawgalap, kulatdyň basyny sawdaladyňdar depdi 5 eşkige. Sizdin kulatdan talay ret qasqır soqqanyňyzdy bilemiz. Onduktan yer ganata at edi goý. Bir zawal sodan bolar dep edik. Onumuz däl geldi. Äýtmegende aş qasqır bärimizde de jep goýat net depdi eşkiler.